Павлодардағы Усолка мөлтегауданынан өрт шықты. Тілсі жау Пахомов дермене көрші тұрған жаңа ғимараттан шыққан. Алдын ала ақпарат бойынша төтенше жағдай сымдардың тұйықталуынан болған. Оқиға орнына келіп жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынды дерменге өткізбей ер кезінде ауыздықтады. Бұл дабыл бір жағынан жауапты саланың дайындығын сынға салды. Черное сильное задымление, густой дым. Қою қара түтін басып кетті. Сондықтан өртке қарсы қызмет бірден жұмылдырылды. Төрт қабатты ғимарат жалынға оранды. Оған жеті арнайы өрт сөндіру техникасы тартылды. Шұғыл әрекеттің арқасында қызыл жалын 15-20 минутта ауыздықталды.